Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Көбіміз галочка нені білдіретінін білмей жатамыз. Көк деген ол доставлен деген сөз. Мына үстіне басып тұрасыз да, үш нүктені жоғарына басасыз, данные деген бар. Данныйға кіресіз, прочитаны, жалпы қай уақытта оқылды, қай уақытта доставлен деген білуге болады. Көк деген ол прочитаны, доставлен деген бар. Әсіресе группада бұл өте керек. Көк деген жетті, ол оқыды деген мағына, ал данныйға кіремізде бұл сіздерде осылай болып тұрады, әлі оқымаған жағдайда бұл доставлен, оған жетті, әлі ішін ашқан жоқ деген сөз. Ал бір белгі тұрса, ол әлі интернетке кірген жоқ, яғни әлі хат жеткен жоқ деген мағына, яғни бір ғана галочка тұрады кейдеуін, осындай түстің. Мысалы, бұл мағына, бұл әлі интернетке кірген жоқ, бауыржан. Мысалы, әлі интернетке кірген жоқ, бірақ интернетке кіргенде бірден бұл хаттар келеді. Кейде сағаттың суреті тұрады, ол сіздің интернетіңізде проблема, яғни сізде интернет жасамай тұр деген мағына. Әлі недоставлен, әлі барған жоқ ол хат. Сізде интернет дұрыс болған жағдайда ол хат барады деген мағына. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.